Достар, рассрочканы қосуды үйреніп кетеміз. Оның үшін Каспи Пейға кіреміз. Каспи Пейден «Акция с QR» деген жерге өтеміз. Сол жерге өткен кезде қазірге дейін қосылып тұрған акциямыз, рассрочкамыз 22 ноябрьдан 30 ноябрьға дейін болады. Енді дальше қалай шығып тұрады? Мысалға, декабрьдікі. Енді декабрьға өтеміз. Міне, декабрьдікіні қазір қабылдап қоямыз. Январьдікі әлі шықпаған болады, оны где-то бір 10 күн қалғанда шығарады. Қазір декабрьдікіні қабылдап қоямыз. Оның үшін «Принять участиені» басамыз. Достар, условиямен танысу үшін мына жерден басып көреміз. 15 декабрьдан 31 декабрьға дейін рассрочканың түрі 24 айға дейін, комиссия 11% болады дейді, достар. Және де толығырақ мына жерлерден танысуыңызға болады. Енді біздер акцияны қабылдаймыз. Мына жерден акцияны қазір қабылдайтын боламыз. «Подтвердить» басамыз. Міне, болды, достар, қосылдық рассрочканы осылай.